Құрметті радио тыңдаушылар, енді зерде айдарынан берілетін хабарымызды назарларыңызға ұсынамыз. Қазақ радиосының бұрынғы қызметкері марқұм Бақыт Досымов жайында журналист Оңғар Құраловтың «Әріптес асыл ақ едің» атты еске алу хабарын тыңдаңыздар. Бүгін Қазақ радиосында көп жылдар жемісті еңбек еткен, біреуге іні, біреуге аға, біреуге дос, туыс, бауыр Бақыт Досымовтың өмірден озған күні. жылдың 16 мамырындағы суық хабар Бақыттың Бәкеңнің үй ішімен бірге оның жұмысындағы Қазақ радиосындағы әріптестерінің де қабырғасын қайыстырып, ауыр қайғыға душар етті. Мен бүгінгі еске алу хабарында Бәкең туралы қарымды да алғыр журналист Бақыт Досымовтың болмыс бітімі жайында аз кем сөз етпекпін. Ал Бәкеңнің шығармашылығы, адамгершілігі мен ізгілік қасиеттері туралы жан-жақты айтып жазуды алдағы күндердің еншісіне қалдырып, ол бірге оқыған достарына, қызметтес болған әріптестеріне тағы да аманат болсын дейміз. Сонымен Бәкең қандай еді? Бәкең Бақыт Досымовтың ізденгіштігі, тапқырлығы, досқа деген адалдығы, шақпа тілді қуақылығы мен қалжыңқойлығы бәрімізді де тәнті ететін. 1993 жылы мен радиоға жұмысқа тұрдым. Міне сондағы алғаш танысқаннан бастап Бәкең көз жұмғанынша, яғни 5 жылдай біз аға-інілі бауырдай болдық. Екеуміз де бір жақтан, Қарақалпақстан, Өзбекстан өңірінен болғандықтан ба, әлде бойымыз бен қойған мұртымыздың ұқсастығынан ба, сыртымыздан кейде ел шатастырып та жүретін. Ол радиодағы жүздеген қызметкерлердің бәрімен де сыйлас болды. Досым қайтыс болды дегенде, солардың бәрі де күңіреніп күрсінді. Жалпы қалам ұстағандардың, журналистика факультетін бітіргендердің бәрі журналист пе? Ал Бақыт Досымов шын мәнінде айтары бар дарынды журналист еді. Қазақ радиосының жастар мен балалар редакциясында жұмыс атқара жүріп, ол қазіргі жастардың көкейкесті проблемаларын сөз етті. Жастар редакциясының бас редакторы кезінде қызметкерлеріне балалар үшін бүлдіршіндердің талап-талғанына сай хабарлар әзірлеуді тапсырса, жастарға арналған хабарларда бүгінгі ауыл мен қала жастарын, студенттер мен жұмысшылар толғандыратын мәселелерін қамтуды мұқияттады. Өзінен кейінгі біздерге қай редакцияда болсақ та, хабарларымызда нені айтуды, қалай айтуды әрдайым ескере жүретін. Жасаған хабарларымызға да сын айтып, баға беруді ұмытпайтын. Журналистикаға бет бұрған студент практиканттардың бәрі де Бәкеңе келетін, және олардың тырнақалды сұхбаттары мен радио хабарлары ең әуелі жастар редакциясынан өтетін. Демек, сол кездердегі радио журналистикаға қадам басқан жас талаптың тұсауын да Бәкең кесетіні ешкімге жасырын емес. Оған әр жылдарда журфакты бітірген, Бақыт Досымовтың алдынан өткен жастардың өзі куә. Тағы бір айта кететін жайт, радио Бәкеңнің шын мәнінде екінші үйі еді. Оның бір кездерде бүкіл редакцияның бар жұмысын бір өзі атқарған кезде болған. Соның бәріне Бәкең қалай уақыт тапқан деп таңданушы едік. Сөйтсек, ол нағыз кәсіпқой журналист болған екен. Бір жазған қайта сызып жазбайды. Оның айтқан сөзі нысанасына дәл тиеді. Сондықтан да оның ұшталған қалама ылғи да жазу үстінде, иығындағы репортер атты жазу аппараты әрдайым жұмыс бабында болды. Балалар өмірінен қалам тербеуді ұнататын Бәкең Ұлан газетінің тұрақты авторы еді. Сондай-ақ әртүрлі жанрдағы проблемалық материалдары әуе толқынымен қатар республикалық баспасөзде де жиі жарық көріп жататын. Ана тілі апталығындағы ұлттық болмыс туралы толғаныстары көптеген оқырмандардың да ризашылығына бөленді. Ал қадірлі тыңдарман, енді Қазақ радиосының алтын қорында сақталған Бақыт Досымовтың өз дауысын тағы да қайталап тыңдап, бір сәт еске алсақ дейміз. 1994 жылы өз атажұртынан шетте жүрген қандасымыз, әлемге танымал таеквондошы марқұм Мұстафа Өзтүрікті Бәкең әңгімеге тартып сұхбаттасқан екен. Онда Мұстафа Өзтүріктің Өзтүрік атануы мен таеквондо атауы жөнінде біздің Бәкең былай дейді.
Мен қазақтың қарадомалақ бір баласымын. Ата-бабамның шыққан жері Шығыс Қазақстан облысы Зайсан өңірі екен. Халқымнан небір керемет азаматтар шығып жатқанына қуанышым мол деген еді, тағы бірде әңгіме арасында. Өзтүрік Түркия қазақтарының қойған лақабаты, руым Найман, оның ішінде бай жігітпін. Бірақ бұл сөзімді қазақты жүзге бөлді деп қарасаңыздар, қатты қателесесіздер. Бұл ата тегіңді білу үшін ғана керек. Жеті атасын білген жан, жеті жұрттың қамын жер деген бар емес пе? Шет жердегі ағайындар жеті атаға жеткенше бір-бірімізбен қыз беріп, қыз алыспауымыз керек. Сондықтан да біз руымызды жетік білеміз. Қыздарымызды өзге ұлттың өкілдеріне бермейтініміз тағы бар деп әңгімесін сабақтай түскен. Мұстапаның әкесі Кәден елден айырылған бір рулы елдің қолбасшысы да, жолбасшысы да болған адам. Бала шағасымен көрпе төсегін бірдей арқалап, арып ашып Түркияға жеткенде мұсылман елі жатырқамай, қастарынан орын ұсынып, аузына су тосып, алдарына ас қойды. Содан тән жарасы жазылып, жан жарасы ұмтыла бастағанда өздері қоңсуанған елдің тойына бармай ма? Өз елінде палуан Кәбен атанған Мұстапаның әкесі түрік палуанының бірін бет қаратпаса керек. Сонда саңлақ өнерге риза болған түріктер, өй мынау нағыз түрікше көреседі ғой, мынау өз түрік қой деп қаумаласа керек. Осылайша Кәбен өз түрік, яғни нағыз түрік атанса керек. Таэквондо Корей халқының өнері. Алғашында Хуарамда деп аталғанда 1960 жылдан бастап осы таэквондо деген атаумен әлемге танылды. 2000 жылдық тарихы бар тылсым өнер. Оның үстінде таэквондо өнері деннің саулығына, мінездің кесектігіне әсер ететін ерекше спорт. Сеул олимпиадасында бұл өнер бүкіл әлемге көрсетілді. Таэквондоның олимпиада бағдарламасына енетін кезде алыс емес. Өйткені ол дене күші мен рух күшін бірдей тәрбиелейтін өзгеше өнер. Сонымен бірге спорттың бұл түрі шабуыл жасау мақсатында емес, қорғаныс тәсілінен туындаған шындық. Иә, бұл тыңдағандарыңыз кәдімгі қазақ радиосындағы көпшілікке танымал журналист Бақыт Досымовтың дәл өзі. Ең өкініштісі, Бәкен қазір арамызда жоқ. Ал шүкіршілік ететініміз жан-жары Нәзира жеңгей мен артында қалған қос қолына дулаты мен әйгерімі бар. Біз осы қоңыр үнді тыңдай отырып, тағы да Бәкеңмен жүздесіп сырласқандай болдық. Әуе толқынынан Бақыт Сағынбайұлы деп шығатын Бәкеңнің жарығы таусылған 1998 жылдың 16 мамырын жадымызда түйіп ұстап, қимас азамат, абзал әріптес, асыл ағаны хал қадірмізше еске алуды, һәм бір ауыз сөз айтуды парыз санадық. Иә, Бәке, жатқан жерің жайлы, топырағың торқа болғай. Соңында қалған анаң, жарың, балаларың, туған туыс, ағайын бауыр, жора жолдастарың аман болғай. Сен көрмеген қызықты, сен жасамаған ғұмырды соларға бергей. Қайыр, қош. Сіздердің тыңдағандарыңыз Зердайдарынан берілген Қазақ радиосының бұрынғы қызметкері журналист Бақыт Досымов жайлы әріптес Асыл Ағедің деген радио толғаныс. Микрофон алдында сөйлеген журналист Оңғар Құралов. Хабар 2001 жылы 15 мамырда әзірленді.